Облыста шетелдіктердің еңбек күшін заңсыз пайдалану жайттары көбінесе құрылыс орындарында тіркелді. Есіл ауданында емдеу мекемесін салуға ешбір рұқсат қағазы жоқ 6 өзбекстандық тартылған. Ал Шалақын ауданында салынып жатқан мектеп аумағынан 10 тәжікстандық табылды. Екі жағдайда да Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 517-ші бабы 5-ші бөлімі бойынша материал жиналды. Шетелдік еңбек күшін заңсыз пайдаланған мердігерлер де жауапқа тартылды. Еске сала кетейік, облыста маусымның 19 мен 25 аралығында Заңсыз келуші деген атаумен жедел алдын алу шарасы ұйымдастырылды. Көші-қон қызметкерлері учаскелік инспекторлармен бірге шаруа қожалықтарын, құрылыс және сауда орындарын тексерді.